Айналамда да бар, мен кей кезде күлдіремін ғой. Вообще қарап тұрамын ғой, беттеріне қарап. Тартып тастаған ғой бәрін. Күлгендерін бірдеңе айтып қалсаң. Ааа, шошып кетесің ғой. Күліп жатсың ба, мен сені не істеп жатыр десем деп. Орысша сөйлейді өздері еще, современный ғой еще өздері. Привет деп андай. Қалайсың, жағдайың жақсы ма деп тұрған біртүрлі оларға бар ғой. Қазір мына баланы қарайтын уақыт секілді, өйткені қазіргі кезде мына сұрастырып жатамыз ғой, қазір балабақшаға бірінші сыныптағы балаларға орыс тілінде сұраныс көп болып жатыр екен, ағайын. Қазір соңғы кездерде. Өйткені неге? Балаларымыз таңертеңнен кешке дейін YouTube қарап отырады. Солай ғой. Қазір, мысалы үшін, мен алысқа бармай ақ қояйын, үйде 5 бала бар ма, 4-еуі қазақ сөйлейді, кенжесі орысша сөйлейді ғой қазір. Бәріміздің үйімізде солай ғой қазір, байқайсыздар ма? Бәріміз солай.